Бір досымды. Иә. Мен готов деймін. Готов. Ал ойыншы қазір қайда екен? Сендерде сұрақтарың бар шығар. Сен қандай кландасың? Мен Бомберах, Путер. Ағылшынша жазыңдар. Міне, ол жол шықты, қазір ойнағысы келді. Ну, о, Мортир ауда, иә? Ну, бұл менің группамнан бір досым. Қазір сол доспен көрсетемін ойнауды. Сен... О, міне, көрдіңіз ба, Мортирамен. Қазір. Ну, менде адол емес, шын айтсам, маған скин маңызды емес. Скин прям болсын деп. Мен оның артынан барамын. Ол өйткені мен ана тоже менің кланымнан. Сендер сұрақ бар шығар. Ужас, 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 ужас. Жарата пошел. Мынау күшті ғой, мынау. Міне, Дима Кримов. У, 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 жарата, жарата, тебе будет жарата, аждаха. Мынау пес не істейді, мынау пес? О. Ой, ой, ужас. Қараңдар, мына дракон қалай күшті атады, иә? Кәдімгідей ғой, күшті шай атады. О, мен уже біреуін өлтірдім. А, смайлик қояйын дедім, сразу мені өлтірді, иә. Сендерге ұнаса бұл видео, лайк қойыңдар, подписка жасаңдар және көп просмотр жинайық осы видео. Осы видеода мынау ана қай еді? Мынау дракон мені өлтірген, я қанша здоровье бар, дәл сонша лайк жинайық, жарайды? Сонда мен сендерге ары қарай мультфильмдер, әртүрлі қызықты оқиғалар түсіретін болады. А мынау что-то совсем ғой, анау башка залез дейді. Құлақтан теуіп жатыр ғой мынау вообще. Тағы да ана айтпай ма? Анау мен мынандай би жақсы көремін, қамажай. Ба, не алшы? Неге мен жарылдым өзімнің досым минамда? Ужас, мынау ужас. А, өзім минамда өзім жарылдым кішкене. Мынау жарата етті ғой, жарата кәдімгідей. Ужас, мен досым тоже бар, 3 секундта дейді ғой, иә? 3 секундта болды. Конец боя дейді. Победа, ура! Қазір тағы да ана готов дейін. Қазір күтейік енді. Мүмкін, ну, сендерге қызық шығар. Қандай сен танкті жақсы көресің ғой, мен көбінесе рельса осындай жақсы. Рельса оны да қайтсам екен? Дай оны шақырайық қайтадан. А, жоқ, мынаған готов дей салайын, ну, түсінсін деп. Че-то оны... А, уже шығып кетіпті ойыны. Жарайды, бәріне сау бол, достар. Бұл мен сендермен Қызық ТВ болдым. Подписка жасаңдар, лайк жасаңдар. Сонымен мен сендермен қоштасамын, бәріне қош сау бол.